Жайымызды айтсақ, жасырмай біздегі жағдай осындай. Әрине, ағайынның арасында алып қашпа әңгіме көп. Құдды бір тұтас қоғам эпидемиологтарға айналып кеткенде күйдеміз. Өйткені желіні ашып қалсаң, теледидарды қосып қалсаң, радионы басып қалсаң, жан жақта жаныңды қоймай сөйлеп жатқан спикерлерден құлақ тұнады. Өзіміздегіні өзімізде білеміз ғой. Ал өзгелер қайтеді десек, құрамына 27 мемлекетті сыйдырған Еуроодақ коронавирусқа қарсы вакцинаны егуді өткен жылдың 27 желтоқсанында бастап кеткен. Американың және Германияның екпелері елге егіліп жатыр. Қарт құрлық миллиардтаған дозаға тапсырыс беріп, қашан келедіреп еленгеп жүрген жайы бар. Елді екпеге ертіп бару үшін ақпарат айттыремесін деп, біз мәселенің Бельгиядағы арнай тілшісі Нұрсұлу Қасымға Еуропадағы ахуалды айтуда тапсырған едік. Нұрсұлу апта бойы зерттеді, ендеше сюжетті көрейік. Еуропалық одаққа мүше 27 мемлекетте коронавирусқа қарсы вакцинация былтыр 27 желтоқсанда басталды. Американың Pfizer, немістің BioNTech вакциналары алдымен қарттарға, COVID-пен күресте алдыңғы шепте жүрген медицина мамандарына егіліп жатыр. Бельгияда екпені бірінші боп 102 жастағы Жозефа Дельмотте алды. Әжей 1918 жылы испан тұмауы өршіп тұрған тұста дүниеге келген. Сол зұлматтан аман қалғанда COVID-тің құрығына ілінбеймін деп кейуана жақында екпенің екінші дозасын салдыртты. Осы күнге жеткеніме қуаныштымын. Жағдайым жақсы, еш жерім ауырмайды. Франциядағы қарттар үй тұрғындарының да көңілдері көтеріңкі. Бір үйде тұрса да, пандемияның кесірінен бір-бірін оңай көрмебет. Вакцинаның екі дозасын салдыртқан соң, дәрігерлер бұрынғыдай бірге тамақтануға рұқсат етіпті. Өте қиын болды бізге былтыр. Қасымыздағы бөлмедегі достарымыз біраз адам індеттен көз жұмды. Вакцинаны салдырттық. Енді тезірек балаларымызды, немерелерімізді көрсек екен. Қатты сағындық. Бұл қарттардың жолы болды. Бір айдың ішінде екі дозаны бірдей алды. Ал Еуропаның бір қатар елінде әлі бірінші дозаға қол жеткізе алмай жүргендер көп. Вакцина тапшы. Еуропалық комиссия былтыр BioNTech, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, CureVac, Johnson & Johnson және Sanofi барлығы 6 компанияның 2,5 миллиард доза вакцинасын алуға келісім шарт бекіткен. BioNTech, Pfizer қаңтардың ортасында қарт құрлыққа уәде еткен дозаны жеткізе алмағандықтан көп елдерде вакцинация басталмай жатып тоқтады. Сол үшін Италия үкіметі фармацевтикалық компанияны сотқа бермек. Қаңтардың ортасында Еуропалық комиссия Американың Moderna вакцинасының 160 миллион дозасына тапсырыс беріп, қазір кәрі құрлық қарттары мен дәрігерлеріне сол салынып жатыр. Вирусты жеңу үшін вакцина салдыртуымыз керек. Өзім жаңа ғана салдыртып шықтым. Дәрігер ретінде бәріне кеңес беремін, қорықпаңыздар. Мен 67 жастамын. Ештеңе сезген жоқпын. Жағдайым жақсы. Екпенің құрамында зиянды қоспалар бар дегеннің бәрі жалған ақпарат. Вакцинаны ойлап тапқанымыздың өзі үлкен жетістік деп ойлаймыз. Moderna вакцинасы да аздық еткен соң өткен аптада дәрі-дәрмек жөніндегі Еуропалық агенттік швед пен британдық компания AstraZeneca-ның екпесін салуға рұқсат еткенді. AstraZeneca әлдеқайда арзан, әрі BioNTech Pfizer вакцинасы сияқты минус 70 градуста сақтаудың қажеті жоқ. Минус 20 жеткілікті. Еуропа елдерінің басшылары осыған қызығып, басқалардан бас тартпақ болғанды. Бірақ AstraZeneca компаниясы да уәдеден тайқып, наурыздың соңына дейін 80 миллион дозаның орнына тек 30 миллион доза ғана жеткізді алатындарын мәлімдеген. Концернің Ұлыбританияға сұрағанын беріп, Еуропалық одаққа шектеу қоюының саяси астары бар дейді сарапшылар. Фармацевтикалық компаниялармен келіссөзі дұрыс жүргізбеді деп, қазір Еуропалық комиссияның атына сын айтушылар көп. Комиссиядан күдерізген Венгрия сияқты одақтың бірнеше елі енді Ресей мен Қытайдың вакцинасын сатып алуға ниетті. Осы уақытқа дейін Еуропалық одақтың 27 мемлекетінің 450 миллион халқының тек 8,5 миллионы ғана екпе салдыртқан. Егер вакцина тапшылығы мәселесі тез арада шешілмесе, онда қарт құрлық тұрғындарына екпе салу тағы 2 жылға созылмақ. Сондай ақ оңтүстік африкалық, бразилиялық, британдық штамм деп вирус мутацияға ұшырай берсе, онда қазіргі вакциналар тиімсіз болып, оған жұмсалған қыруар қаражат пен уақыт зая кете ме деп алаңдайды көпшілік. Көпшіліктің вакцина салдыртпауға қатысты пікірі де сан түрлі. Оның құрамында не бар екені, неден жасалғаны белгісіз. Бәлкім біздің басқан қадамымызды бақылап отыру үшін салатын шығар. Сондықтан мен салдыртпаймын. Жасым 68-де. Тағдырыма жазылғанын көрем. Адамдар вакцинаға қатысты оң шешім қабылдайды деген үміттемін. Өзім жасатамын. Өйткені қазір ешқайда сапарлай алмай қалдық. Вирустан құтылып, бұрынғы өмірімізге оралу үшін бәріміз салдыртуымыз керек.
Қазір вакцинаға қатысты алып қашпа әңгіме көп. Нақты ақпарат жоқ. Сол үшін көбісі қорқат. Мен оптимистпін, бірақ әзір салдыртпаймын. Өзгелерге жасалған вакцинаның нәтижесін күтемін. Нәтиже әзірге жаман емес, бірақ Германияда 10 адам, Норвегияда 24 адам вакцинаның алғашқы дозасын салдыртқаннан кейін көз жұмған. 80-ден асқан қариялар екпеден емес, созылмалы аурулардан қайтты дейді мамандар. Швейцария мен Португалияда екпеден соң бірнеше күннен кейін екі дәрігер қайтыс болған. Олардың қазасы да вакцинадан емес деп мәлімдеді құзырлы орган өкілдері. Жалпы соңғы жүргізілген сауалнамаға сүйенсек, қарт-құрлық тұрғындарының 60% екпе еккізуге қарсы емес. Осыны ескерген Еуродақ елдерінің басшылары Наурыз айына дейін қарттардың 80%-на, ал жазға дейін ересектердің 70%-на вакцина салып, ұжымдық иммунитет қалыптастырудан үмітті. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, мәселе.